біздің болашағымыз, ұлтымыздың еселі ертеңін жасайтын ең қымбат қазынамызда. Алайда үкілеп отырған ол қызымыз қандай кітаптарды оқып өсіп келеді? Қандай әдебиеттен сусындап жүр? Балалар әдебиетінің бүгінгі биігі деңгейі қандай? Біздер бүгін осынау сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Армысыздар. Тікелей эфирде өмірдің өзі және мен Толқын Қабылша. Қадірлі көрермен, бізбен тікелей жерде хабарласып ой пікірлеріңізді білдіруге, сауалдарыңызды жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз, бізбен байланыста болғайсыздар. Бүгінгі баршаңызға студия төріне қош келдіңіздер дейміз. Жалпы біз балалар әдебиеті десек, көз алдымызға Бердібек Соқпақбаевтың «Менің атым қожасы», сондай-ақ Тұманбай Молдағалиевтің «Қадыр Мырзалиннің», баланың санасына ұғынықты, тілі жатық жеңіл шығармалары ойға оралады. Ал енді бүгінгі таңда балалар әдебиетінде қалам тербеп жүрген авторлар кімдер дегенде күмілжіп қалатындар жоқ емес. Біз бүгінгі студияға осы Сыр өлкесінде балалар әдебиетіне қалам тербеп жүрген, азды көпті қалам тербеп жүрген жерлестерімізді шақырдық. Ендеше сауалымыздың басын, осынау жанр неліктен кенжелеп келеді? Неліктен балалар шығармашылығына, осынау тақырыпқа қалам тербейтіндер некен саяқ деген ойлы сауалға сіздердің жауаптарыңызбен бастасақ. Ержеңіз. Енді мен өзім балалар ақынмын деп толық мақтанышпен айта алмаймын өзімді. Өзім негізгі салам білім саласында қарапайым мектепте мұғалім болғаннан кейін сол қарамағымдағы балаларға қандай септігімді тигізем білімін дамытуға деген мақсатпен өзім математикадан мұғалім болғаннан кейін осы математиканы бірінші орынға қойып соны қалай түсіндірем деп жүріп ақындығымды қосып жібергенде өзім байқамай қалдым. Содан кейін бар осындай туындылар шығып жатты. Ал енді жалпы балалар әдебиетінің бізде кенжелеп қалуына басты мәселе ол насихаттың жоқтығы ма деп ойлаймын өз басым. Насихат жоқ болғаннан кейін біздегі ақындар сол осы төңіректе қалам тербемей жатқан шығар, айтпесе балалар әдебиетінде жаза алатын ақындар жоқ деп айтуға болмайтын шығар деп ойлаймын. Осы Астанада осыдан 2-3 жыл бұрын Өркен Кенжебек, Азамат Бейтан, Рахат Жақсыбай деген таныс достарымыз осыны қолға алып осы 2-3 жыл бұрын балалар әдебиетіне бір нелер жариялап, жаңағы конкурстар жариялап, сөйтіп бастады. Сол кезде бір сен қозғалған сияқты болды негізі. Мен енді оны ешқандай статистикамен келтіре алмаймын, бірақ сен қозғалған сияқты. Мүмкін осындай конкурстар, жүлделер тағайындаса, көп ақындар осы жағына қалам тербеп ойын бұрат шығар деп ойлаймын өзім. Енді сіз қолыңызға өзіңіздің Ержеңістің ерекше есептері деген жақында ғана көрермен көзайым болған жинағыңызды ала келіп отырсыз. Көрерменге бір көрсетіп жүріңіз мүмкіндігіңіз бар. Жалпы бұл кітапта білуімізше сіз мынау өзіңіз математик ұстаз әрі ақын болғаннан соң бала санасына ұғынықты жеңіл жұмбақтар, математикалық жұмбақтар, тақпақтар, сондай-ақ бір ойлы сауалдар жүйрік қамтыған секілдісіз. Бұл идея қайдан келді және қанша данамен жарық көрді? Сұраныс қандай қолыңыздағы кітапқа бүгінгі күні? Рахмет. Бұл идея, бұның уақытын айта алмаймын, осыдан 10 жыл бұрын шығар мүмкін. Осы салада жүргеннен кейін балаларға қарапайым логикалық есептерді өлеңмен сәл суырып салмалығын болғаннан кейін кейде сабақтың үстінде айтып қаламын. Балалар жай есептен гөрі осыған құлағын түріп қалады, кейде шулап абыр-сабыр болып жатқан кезде елең ете қалады. Соны байқадым да кейбір ойымды алғандарын жазып қойып жүрдім. Ол кезде әлеуметтік желіні жоқ болды ма, пайдаланбадық па, кейін келе осы Фейсбукқа белсене кіргеннен кейін бұрынғы есептерімді ойыма түсіріп жазып отырдым. Содан әр өңірдегі оқырмандарым жауап беріп, номерімді сұрап, қоңырау шалып, менің балам осылай деп жатыр деп, ата-анасы, баласы ата-анасы арқылы шығып осындай бір қызығушылықтар болды да, ары қарай өзім соны ары қарай тереңдетіп, негізі ойымда жоқ нәрсе еді, сөйтіп тереңдетіп жазып кеттім жаңағы. Мүмкін осыдан кейін балалар осындай жұмбақтары дамитын шығар. Бізде бұған дейін әр өңірлерден кейіннен біліп жатырмын, ақындар бар екен, мұғалімдердің ішінде жазғандар бар екен, бірақ кітап болып шығару ойында жоқ екен. Енді менен кейін соларда хабарласып, бізде шығарсақ болады, жақсы нәрсе екен деп оларда қолға алып жатыр. Жаңа сіздің басты жаңа мәселеңіз насихаттың жоқтығы дедім ғой өзімше. Мүмкін осы менің насихатым оларға ұнап, оларды ықпал етіп ары қарай дамитын сияқты деп ойлаймын өз басым. Енді бұны 1000 данамен шығардық. Ол мен ойымдадым 100 дана көрейік, 200 дана шығарайық деп.
сонымен сұраныстарын жобасын есептедік та мыңданаға шақтап шығара салдық. Қазір бір айдың көлемі болған жоқ, өтіп кетті десе болады негізі. Барлық аудандарға, облыстарға. Толықтай көрермен, оқырмандарға жетіп үлгерді, иә? Көбіне көп бұған мектеп ұстаздары, жас ата-аналар атсалысып жатыр ма кітап алуға, әлде қалай? Мен жоспарым бойынша солай болды. Мектеп ұстаздары таласып алады оқушыларына деп ойладым. Иә. Бірақ біз мен бұл кітапты тамыз айында шығардық, шілде мен тамыздың арасында. Сөйтіп мектепке жете алмай, мектепке жетем дегенше қарапайым ата-аналар өздері алып кетті, әр аудандардан сұрап. Сондай мен өтті, сосын қалғандарын шамамыз келгенше мектептерге таратты. Бағасы құпия болмаса қанша деп тағайындадыңыздар бағасын? Бағасы 2000 теңгеден қойдық, ешқандай құпиясы жоқ. Жақсы. Барлығын шығынын есептедік та осындай баға қойдық. Осындай балаларға арналған шыққан шағын кітапша лезде қолдан қолға үлестіріліп алып кетті. Бұл дегеніміз балалар әдебиетіне қатысты қандай да бір дүниеге қоғамдағы сұраныстың барын аңғартады, иә? Сондай-ақ мінекей қуат әдес. Сізде осы былтыр ғана, қателеспесем, тіпті көктемде мекен, осы көктемде сонау Алматыдағы одақтағы біздің әдеби қауымды елең еткізіп балаларға арналған қомақты сүбелі дүниені ұсындыңыз оқырманға. Өкінішке орай ол үлкен кітабыңызды бүгін біздің студиямызға ала келмепсіз. Дегенмен айта отырыңыз. Енді жаңағы ержеңіз айтып кетті, сен қозғалды деп. Жаңағы ержеңіздің айтып отырған бәйгелерін ұйымдастырылған мен толықтыра кетейін. Рахат Жақсыбай деген журналист әріптесіміз, ініміз Астанада жүріп, өздері осыдан 2 жыл бұрын ба деймін, ұмытпасам. Ұлыбританияда оқып білім алып жүрген сол қазақтың жастары Құлыншақ деген республикалық бірінші байқау өткізді. Балалар тақпақтар, тақпа өлеңдер. Оған 500-ге жақын қатысты. Өлеңдері түсті. Соның ішінен енді мен мақтан қойын, енді бас жүлдені мен алдым. Сара Тоқтамысова деген айтыскер ақын бірінші орын алды, ұмытпасам. Екінші орынды Серікбол Хасан деген жігітіміз алды. Сондай-сондай орын-орынмен берілді, енді бағасы шығар қазылардың. Енді бұл дегеніңіз біріншіден ақындарға шабыт беріп қанаттандырса, екіншіден жаңа ержеңіз айтып отқандай, бұл сенің қозғалғанын білдіреді. Сондықтан бұл енді былтыр мен сол жергілікті өзіміздің аудан әкімінің қолдауымен жаңа өзіңіз айтып тұрған кемпір қосақ деген балаларға арналған көлемділеу түрлі түсті суретімен кітап шығардым. Осы Қызылорда облысынан шықты, Қызылорда қаласынан. Ол енді 500 данамен шықты, 1000 дана емес. Бірақ ол да жаңа ержеңіз айтып отқандай лезде сұранысқа ие болып тарап кетті. Міне көріп отырсыз ғой, бүгін сізге әкеле алмай отырмын, өзімде де қалмапты. Сондықтан енді ол қазір кенжелеп қалды дегенмен оны енді қазір оқырмандардан көрмеу керек шығар, балалардан көрмеу керек шығар. Қазір енді жаңағы насихаттау кемшін шығар, ақын жазушыларға арасында қолдау кемшін шығар. Сол жағына көп көңіл бөлуіміз керек сияқты енді біздің. Жалпы сіздің сол кітапшаңызды мен көктемде көзайым болғанмын. Өкінішке орай біздің телеарна ұжымында да осы сондай бір көзімізге оттай басылды. Жаңағы жарқын суреттермен әрленген, қолға да көзге де көруге бір жанарға жылы шырайтын әдемі кітап болып басылып шыққан екен. Әттеген әдейім, сондай кітаптар тиражы артылып әлі де басыла түссе, онда ойыңыз жоқ па? 500 дана деген өте аз ғой. Өте аз. Мысалға, 1000 дана ержеңістің кітабының өзі бүгін таусылып отыр, сарқылып. Енді бұған жаңағы тағы да жаңағы жігіттерді қозғап кетейін. Ол жігіттердің бұл білімді Қазақстандағы білім басқармасын қолдау бөлімімен, басқармасымен Ұлыбританиядағы Қазальянстың елшілігі бірігіп ұйымдастырған ол байқауды. Ондағы мақсат дейді, ол жігіттер айтады. Біз бұған көңіл бөлгеніміз, сол жақта енді шетелде оқып жүрген кезде қанша дегенмен елді жерді адам сағынады. Сонда біздің бір таңғалғанымыз, мейлі Еуропаның қай қаласы болмасын, интернет ашсаңыз балаларға арналған. Бірінші кезекте олар балалар тақырыбына көңіл бөледі. Балаларға арналған сурет іздейсіз ба, көркемдік дүние іздейсіз ба, өлең іздейсіз ба, барлығы оларда сайттарда тұр дейді. Ал бізде ондай өкінішке орай таба алмайсыз, өздеріңізде білесіздер, қазір жоқтың қасы. Сондықтан соны енді тірілтейік осы балалар әдебиетін, жаңағы шамалы қозғау салайық, сеңді қозғайық деген сияқты ұйымдастырды. Ол біріншіден жақсы. Енді екіншіден сол кітабымды өзіміздің ауданның әкімі шығарып берді, сол қолдауымен шықты, ол да енді мемлекет тапсырысымен емес.
бірақ енді азданамен шығып, оның бір қиындығы болып тұр. Енді бұл жерде тек біз балалар әдебиетін сөз қозғағанда, балаларға арналған дүниелерді қалдырып айналып өтіп кете алмаймыз. Сол жерде мен баспаханада отырып сол бірге араластым қыздармен дизайнерді. Сонда менің бір таңғалғаным, көзімнің жеткені, бізде тек көлеңдер ғана тапшы емес екен. Мысалы, менің шекарашы деген, шекарашы боламын деген өлеңім бар. Соған интернеттен, сайттардан қазақ баланың шекарасының киімін киіп тұрған, формасын киіп тұрған, ит ұстап тұрған, шекараны күзетіп тұрған қазақ баланың суретін таба алмадық. Міне, сенесіз бе соған? Мен өзімде... Қандай өкінішті, иә? 2-3 жыл дизайнер болып істедім, сурет салатын өнерім бар. Оны өзімде салар едім, бірақ оған бұл жерде технология жоқ екен, оны кітапқа түсіретін, оны өңдеп. Сондықтан бұл жерде бізде қазақ балалар әдебиетін дамытумен қатар, бізде балаларға беретін басқа да қосымша дүниелерде бізде кемшін екені көрініп тұр да, тапшы екені. Мысалы, көркем суреттер, кітап шықса, міндетті түрде балалардың алдынан жас ерекшелігіне қарай, мысалы, тілашар, санамақтар, кітапшалар шықса, сол бар. Балабақша тәрбиеленушілеріне, оған міндетті түрде сурет қосылу керек. Қасына әдемі сурет болу керек. Ал шын мәнінде осы көзге қазақы бір образды жаңа елестететіндей балалардың суреттері жоқ. Шын мәнінде шетелдің үлгісінде заманауи бір кескінде жасалған қазақ балаларының бір... Енді айтып отырмын, жаңа шекарашы баланың қазақтың орнына көзі көк, шашы сары Европаның баласын қойдық, амал жоқ. Иә, өкінішті әрине. Сондықтан иә, балалардың... Енді Рахат апайымыз отыр студиямызда. Рахат апайымыздың есімі жалпы ғалым, ұстаз ретінде, балалар ақыны ретінде әдеби қауымға жақсы таныс, соның үстінде Сыр өлкесінде Рахат Наурызбаева шығармашылығын құрметтеп ден қоятын ұстаздар қауымы, әдебиет өкілдері бар. Әйткенмен Рахат Наурызбаева апайымыз, шынын айтайықшы, осы балалар ақыны болғандықтан бекен сіздің есіміңіздің мынау сонау әдеби ортада республика көлемінде бір мен мұндалап тұрған кезден екен саяқ, өйткені бір насихаты кемшінде болма, осы балалар шығармашылығына қалам тербеген адамдардың, авторлардың есімі сонадайдан алақайлап тұрмайды көзге. Қандай ой айтасыз? Себеп неден? Сіздің ойыңызша. Енді себептің жауабының шет жағын өзің айтып тұрсың, біріншіден насихаттың жоқтығынан деп. Сонымен бірге тек қана енді мен жалпы мына бәрімізге ортақ әңгіме, осы жерде бірден айта кету керек, мінекей бәріміз де осы әңгіменің төңірегінде жаңа комплексті дейді ғой, кешенді. Мысалы, мына кітабым, менің докторлығымның 1/4 ғана. Ол докторлық орысша қорғалған, орысша 2 монография мынау қазаннан шығардым, 100 данадан ғана, 555 бет пе сондай. Оның ішінде жаңағы приложение дейді, теориясы, бір бас теориясы бар. Және оның 1/4 мынадай бөлігі практикасы, яғни мен не істегенім, не қойғаным, ол бірдеңені дәлелдеп беріп қорғамасаң, құр сөзбенен өйттім бүйттімге келмейді ғой. Әрине. Осы телевидениеда мінекей қызым білет, қабылша, осы жерде күн үстінде шықпайтынбыз, балалармен дайындаймыз, ана тек қана сөзінде кітапқа қарап үңіліп жаңа жазу жаза бермей, сол балалардың бәрін дайындап осы жерде 5 передача хабар, осы телехабар дайындап, яғни халықтың осы облыс көлемінде көзі жетіп, көңілге түйіп, сосын енді өзім сөйтіп жүргенде есейіп қалғаннан кейін мен былай ойладым, былай ойладым, мен Алматыда жүріп ол жұмысты бітіре аламын ба, бітіре алмаймын ба, жоқ, әлде өзім амбициям өте жоғары болды ма, бірден Қазанға кеттім. Әуелі себебі 4 ай жаңа не қалған. Айтайын дегенім, бұл жерде мына өзіміз осы ортақ жұмысты қадағалап отырмыз ғой, осы тұрғанда біз бір бірімізге өте қажет адамдармыз, бір бірімізбен бәріміз жіппен байлаулымыз. Енді осы ауқымдыны айтайын деген идеям, мына орталық керек, тек қана ақындық емес, жаңағыдай сурет салу, сценарий, мысалы балалар театры керек. Мен баяғыда ылғи балалармен туристікпен жүргенде Свердловскіде балалар театры болған. Шүкір бізде жастар театры бар, енді балалар театры керек. Біз сценаристіміз, отыра қалып сценарийді жазамыз. Ақыры баланы өзімізге объекті етіп алғаннан кейін қазір осы тұрғанда бәріміз дайынбыз деуге болады. Және оны үлкен кіші деп қарауға болмайды. Мынандай балалардан бастау керек, ең кішкентай балалардан, яғни ақын тәрбиелеу. Ол келешек ақын бола ма, болмай ма, ол екінші әңгіме. Ал бірақ соған бейімдеп сондай орта құрастырса, орталық болса, мінекей біз бүкіл республика бойынша дүрілдетіп кете алатын біздің потенциалымыз бар деп ойлаймын. Біздің студиямызда кішкентай деп қалдыңыз, өзі жас болса да бүгінде 2 кітаптың авторы атанып үлгерген
біздің талантты жерлесіміз отыр, Алтынай есімі. Ертегілер және ертегілер елінде атты екі кітапты оқырманға ұсынып үлгерген, болашағынан үміт күттіретін біздің жерлесіміз. Алтынай, өзіңді тыңдап көрсек, микрофонды қолыңа ал. Алғашқы кітабың сенің ертегілер деп аталды, иә? Ертегілер құрастырдың. Ол идея қайдан келді, әуел баста өзің бұрыннан бала күніңнен ертегі құрастыруға деген әуестігің бар ма еді, әлде ұстаздың, ата-анаңның бейімдеуімен бұған қадам бастың ба, айта отыр? Мен ең бірінші кітабым ертегілер деп аталады. Мен бұл кітапқа ертегі ғана емес, өлеңдерімен әңгімелерімді бірге шығардым. Иә. Мына ертегілер елінде деген екінші кітабым, иә? Тамаша. Жалпы бұл кітаптар тек ертегілер қамтиды ма, әлде қалай? Өлеңдер де бар ма? Өлеңдер, әңгімелер бар. Бұл кітабым қандай қолдаумен шықты? Менің бірінші кітабымды облыс әкімі Қырымбек Көшербаев шығарып берді, қолдау көрсетті. Тамаша. Ал екінші кітабымды қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев, қазақ тілі қоғамының бастығы Сәдуақас Аңсат ағай және қалалық білім бөлімінің басшысы Ағаш Нұрсейітов қолдау көрсетіп шығарып берді. Тамаша, мына ертегілер елінде кітабың, иә? Жақсы, қандай мінекей, біздің қарап отырсақ, осындай талантты балғындардың тәй-тәй қадамына деген біздің өлкемізде шүкір қолдау бар екен, иә? Біз және сондай ақ естідік, таныса отырыңыздар, осы жақында мынау Арыс қаласындағы болған оқиғаға қатысты сол жақтың кішкентай балақайларына, тағдырдан теперіш көрген балақайларына қолдау ретінде де Алтынай өзінің бірнеше кітаптарын сол жаққа аттандырдың, иә, оқырманмен қауыштырып. Бүгінгі күні қателеспесем 70-тен аса ертегінің авторысың. Енді сауал, осындай да сен осы, біздер енді ақындар қауымы шабыт келген кезде ғана арқаланып қолымызға қалам ұстап өлең жазамыз. Ал сен енді кішкентай жас жазушы ретінде, жас ертегіші ретінде осы ертегіні бір шабыт қысқан кездерде жазасың ба, әлде өзің ертегі құрастырайыншы деп арнайы отырып әзірленіп барып ертегіні осылай жазу үстіне кірсесің ба? Мен негізі ертегін жазуға белгілі бір күнді или немесе уақытты белгілемеймін. Шабыт кез келген уақытта келеді, күндіз де түнде де жаза беремін. Қанша данамен шықты, қай жаққа таратылды кітаптары? Бірінші кітабым бұл 1000 данамен шықты, екінші кітабым 350 данамен шықты. Болашақта тиражын көбейту ойында бар ма? Бар. Оған тағы да және қаржылай қолдау керек, иә? Енді Сәкен Мырза отыр студиямызда, облыстық Сыр дидары газетінің бас редакторы. Мінекей көріп отырсыз, аз да болса саз дейміз, біздің ортамызда балалар шығармашылығына қалам тербеп жүрген ақындарымыз, жазушыларымыз отыр. Қандай пікір айтасыз? Жалпы мына бағдарламаның тақырыбы осы саланы кенжелеп қалу себебі қай жағына қарастыруымыз керек, қалай дамыту керек деген мақсатта құрастырылды ғой негізі. Жалпы біз егемендік алғаннан кейін арасында балалар әдебиетін кенжелеп қалған шын. Өйткені біз балалар әдебиетінде қалам тербеп жүрген жазушыларды да ақындарды да көп кездестіре алмайтын едік. Қазірде бұрынғыдай көп емес, азда кемді бар. Дегенмен сол ақын жазушыларын, осы Ержеңістің болсын, Қуаттың болсын шығармаларын алып қарасақ, қазіргі балалардың жүрегіне дөп тиетіндей. Енді бұның неге дамымай қалды деген мәселеге келетін болсақ, шынында кеңес үкіметіндегідей шығармашылық адамдарына мемлекет тарапынан қолдаудың азайып кеткен. Мәселен, Ержеңіс бұл саламен толық дамытып әрі қарай жұмыс істеуге оған уақыты да болмауы мүмкін. Өйткені оның сабағы бар, оқушылары бар. Қуатта өзі журналист, сол журналистер кімнен қатар алып жүріп осындай деңгейге жеткізді. Кеңес үкіметінде қандай еді? Ол сол саланың жазушыларына арнайы гонорарын, қаламақысын беріп тек қана осы шығармамен отырғызатын. Белгілі бір уақыт берілетіне. Тек сонымен айналысатын. Өйткені жаңа Алтынайды айтып жатыр ғой, оған бір белгілі уақыт белгілей алмаймыз деп. Шынында ол, мен мынаны жазбастайыншы деп отырғанда келмейтін дүние. Яғни бір балалар ақыны, соның ішінде балалар жазушысы, бір өздері қызық адамдар олар. Яғни біздің болмысымыз өзінің жасында тұрып, жасындағы дүнияға, жасындағы адамға дүние беру әлдеқайда оңай болмай. Өйткені балалар ақыны баланың көңіліне жететіндей, яғни баламен балаша сөйлесу. Отпен
бір сұхбатта отырғанда көйкенің айтатыны бар. Мен бұл өлеңдерді жазғанда жалпы осы қоғамнан ажырап бір балалармен әңгімелесем дейді. Солардың әңгімелесі солардың түсінігімен алып шығатын едім. Енді бұның қазір бізге қандай кері әсері тиіп жатыр дегенде, мәселен қазір балапан бағдарламасын ашып қалсаңыз, сода балаларға арналған мультфильмдер бар, сериалды мультфильмдер. Соның ішінде мысалы ана еріншектер елінде деген бар. Ол басқа мемлекеттен алынған сценарий, басқа жақтан құрылған. Болмаса тачки деген ана жаңағы машина емес. Болмаса Роберт деген Роберт балалар деген мультфильм көрсетіп отыр. Оның барлығының сценарийі басқа мемлекеттік болғаннан кейін басқа ұстаным, басқа көзқарас, басқа болмыс. Біздің балаларымыз сол мультфильмдерді көру арқылы басқа мемлекеттің ұстанымын алып отыр. Ал біздің мемлекет сол балалардың қалыптасып өсуіне көз алдында жақсы бір өзіміздің ұлттық болмыстың қалыптасуына қазір бас ауыртып отырған жоқ, елеңдетіп отырған жоқ. Бұл үлкен қателік. Мақұл, қазір біз кітаптарды шығарып отырық, үстін-үстін қазір бір ауданға барсаңыз да, бір ауылға барсаңыз да алдыңызға том-том кітап тақтарып тастайды. Оның ішінде ол оқылады ма, оқылмайды ма, кешегі жүрген депутаттарды, трактористерді, мектеп мұғалімін бәрін салып, не бір әдемі кітаптар шығарады, бірақ балаларға шығып атқан кітабымыз аз. Облыста осы ғана теріп, екшеуін ғана шығарып отырсыздар. Ал қазір ауыл туралы жазған кітап десеңіз, алдыңызға сыңсып келе қалады. Неге біздің кәсіпкерлер де осыны ойланбайды? Оған бір жүйе жасау керек. Бұл уақыт өтіп кеткен нәрсе. Жалпы мынау аудандар, облыстар деп қалдыңыз өздерің, мынау энциклопедия секілді өздерінің жетістіктерін паш ететін сол ауданның, ауылдың тарихын кестелеген бір кітаптарды шығаруға соншалықты құмарақ. Алайда ол енді сол ауылдың көлеміндегі адамдарға ғана белгілі бір түрде құнды болуы мүмкін, ортада ғана. Ал жаппай тұтас оқырманға оның ешқандай қызығы жоқ. Осы тұрғыдан келгенде біз неліктен осы алдағы уақытта осы секілді балалар шығармашылығына қалам тербеп жүрген ақын жазушыларды, соларды қаржылай қолдасақ, көп деген біздің өсіп келе жатқан жасөспірім балаларымыз, қыздарымыз. Бұл мәселені жалпы қоғамға да асыруымызға болмайды. Өйткені қоғамның кінәсі жоқ. Жарнама жетпей қалды. Мәселен мына Ержеңістің кітабы әлеуметтік желіге шықты, шыққан бойдан өтіп кетті. Бұл өзінің жарнама жасауы міндетті нәрсе емес еді. Мемлекет қолға алу керек. Өйткені мемлекетке баланың болашағы керек па? Қазақ ақынының шығарған, қазақ жазушының жазған болмысындағы тәрбиелі құрал керек па? Мемлекет жұмыс істесін. Неге біз бұл ақындардың мойнына ілуіміз керек? Неге біз халықтан көруіміз керек, немесе ақындардан көруіміз керек? Немесе жазушы. Мемлекет идеологиясын осы әрі қарай жүргізу керек осы. Әрине, бұл бағытта жалпы көп ойланатын жүйелі бір қадамдар қажет. Өйткені жалпы балалар ақыны ғана емес, кез келген ақын жазушы бүгінгі таңда кітабын шығарамын деп бірінші демеуші іздеп әуре болсақ, одан кейін сол шыққан кітапты қалай таратамын деп екінші бас ауыртатын тағы да сол автордың өзі. Яғни кітап шығару да өзіне ғана керек сияқты, тарату да өзіне ғана керек дүние ұқсап, толқып жүргенде, қобалжып жүргенде, сансырап жүргенде сол қаламгерлер қауымы. Бұл бағытта мынау мемлекеттік тізім дейміз, одақтың тарапынан ұсынылатын азғындай тізімге жергілікті жердегі қаншама талантты ақын жазушылардың баршасы бірдей еніп кетуі мүмкін емес. Ол жақта да сол бір қалыптасып қалған есімдер жыл сайын өз кітаптарын ұсына береді. Алматы мен Астананың төңірегіндегі бірнеше жазушы ақыннан асып жүрген жоқ ол тізім. Бұл әрине біздің ұлт болып, ел болып, мемлекет болып қолға алатын, ойланатын алғашқы бір алғышарт қадамдарымыз болғаны жөн. Ержең, айтарың бар секілді, иә? Иә. Көп әңгімелер айтылып жатыр уже. Алдыңғы ойымдағылар ұмытылып жатыр. Бір қызық айтқым келіп отыр. Жаңа оған дейін Қуат ағамыздың кітабы, жаңа шығармалары бірінші орын бас жүлде алды дедіңіз ғой. Содан кейін бірінші орын алған Сара Тоқтамыс ба? Сара сол менімен қатар 4000 дана бас тиражбен кітап шығарды. Иә. Сөйтті де ол уже өтіп кетті ма сондай бүкіл Қазақстанға. Оның бірден бір өтіп кеткен себебі өзінің әлеуметтік желідегі белсенділігі, танымалдылығы, оқырмандарының көптігі. Инстаграм әлеуметтік желісінде жариялады. Инстаграм арқылы. Ал менің жа мың данамның өтіп кеткен себебінің бастысы сол жаңа Фейсбуктағы белсенділігім деп ойлаймын. Енді салыстырып қараса жаңа Қуат ағам Сарадан алына түсті ғой енді қазылардың шешімімен. Яғни Қуекеңде 4000 дана шығарса ойланбай өтіп кету керек деп біз ойлаймыз.
Бірақ көкеңнің танымалдылығы сарада емес. Яғни бұл жерде бізде жаңағы сәкең айтпақшы, жарнамамен айналысатын жаңағы менеджмент дей ма, әдеби агенттер дейді. Иә, сондай бір қолдау мен айналысатын бөлек бір орындар болса, ақын өзінің тек шығармасымен айналса берсе бір сол үлкен бір қолдау болар еді. Бұл жағынан жалпы креативтік менеджерлер, әдеби бізге қолдау беретін осындай агенттер жетіспей тұр. Және бүгінгі ақындар әрине олар пиар менеджер болар ма, олар бизнесмен бола ма, әлде демеушіз дей ма, жоқ, қоғамға үлес қоса ма, өте бір бас сансырап тұрған кезең, өзі үшін ғана бір өз әдебиетті сүйген үшін ғана осы саладан кетпей жүр, иә, қай қайсысы болсын. Әйтпесе қаражатты тек жұмыс жасап отырып қана табуға мәжбүр ғой, ешқайсысына ақын деп ешкім ақша бермейді ғой. Енді бір ой қосып кетейін мен. Қысқа нұсқа айтып болсаңыздар, тағы да сөйлейміз әлі. Ұларбек Нұрғалым деген бауырымыз бар жаңағының ішінде, екінші орын алды ғой деймін, сол үшінші орын ба. Енді бұл жерде мәселе ол орын алып алға түсіп артқа түскенде емес, бұл жерде ұрпаққа қызмет етіп де адам алланың бойына берген қасиеті болды ма, оны сарқа перзенттік парызын ол сарқып беру. Сосын жаңа сәкен дұрыс айтып кетті, бұл жерде бастысы бізде қазір мемлекеттік идеология дұрыс болу керек. Кеңес одағының кезінде қалай болды мысалы? Кеңес одағының бұл балалар әдебиеті, қазақ әдебиетінің бөлініп шыққан балалар әдебиеті 20-шы жылдан бастап дами бастады мысалы. Оған ғабит мүсірепов, мұхтар әуезов сияқты ұлыларымыз кәдімгідей жіліктеп сала-салаға бөліп тастады оны да. Жас ерекшеліктеріне қарай бәрін талдап тастады. Ал енді бері қарай кеше 60-шы жылдары осы балалар әдебиеті шырғау шегіне жетті. Өйткені неге? Өйткені идеология соған бейімдеді ақындарды. Жаңа сәкен айтып отқандай, олар кәдімгі қара жаяу жүріп, болмаса үйінде ашшадан жатып жазған жоқ. Кәдімгі ел елді аралап, балалармен араласуға, былайша балалардың әлеміне, мөлдір әлеміне кіруге ақын жазушыларға мүмкіндік жасады үкімет. Үкімет болғанда жазушылар одағы жұмыс істеді. Оның ішінде арнайы өзіңіз білесіз бөлімдер жұмыс істеді. Балалар әдебиетімен отыратын. Кеше соңғы енді мынау 1958 жылы, биыл 61 жыл болып тұр, Балдырған деген бәріміздің сүйікті журналымыз бар. Жастанып жатып оқитын кезіндегі жалғыз журналымыз еді. Сол бүлдіршіндерге арналған. Енді соның өзіне Мұзаппар Әлімбаев ең бірінші редактор болып тағайындалғанда қасына Бердібек Соқпақбаев ағамызды, Қадыр Мырзалиев өзінің тегеуріндеріне қарай, Құманбай Молдағалиев қандай биікке көтерді 10 жылдың ішінде, одан кейінгі буындар қаншама қызмет жасады. Кешегі мысалы қайтыс болып кеткен, соңын айтсақ енді марқұм болып кетті Әнуарбек Дүйсенбиев деген кісі болды. Осы балалар әдебиетіне үлкен үлес қосқан, сүбелі үлес қосты. Енді айта берсеңіз көп, оны қазір Ердай Ашықбай, Бабида Қошымова деген. Енді сауал тастағым келіп тұр, сіз одаққа барып осы кітапты таныстырып қайттыңыз, иә? Білемін мен, осы арнайы емес енді, бірақ бардым, бақтағанымыз кездейсоқ болды. Ал енді сол одақтағылар сіздің осындай қомақты сүбелі дүниеңізге сүйінді, жылы пікірлер айтты. Енді неліктен олар мемлекеттік тізімге шығатын кітаптар тізіміне осы сіздің кітапты енгізбеске, көп тиражбен, тым болмаса 2000-3000 тиражбен халыққа жетсе? Енді ол ниеттеріне ренжи алмаймыз, ниеттерін айтты. Бұны бақтағанымыз бидеған отырып бір екі сағатта әңгімелесіп. Енді қандай кедергі? Кедергі болғанда енді жаңа өзіңіз айтып тұрғандай нәрсе ғой, бұл жерде танымалдық деген нәрсе жүреді. Жылда жаңа өтіп жүрген соның одақтың мүшелері болу керек бәлкім. Солар тізімге алынады. Мүмкін сол әдеби ортаның ортасында жүруіміз керек шығар, біз кітабымыз шығуымыз, біз тану керек шығар. Бірақ ұрпақ үшін ол ақынның танымалдығы жаңағы танымай ауылда жатқаны есеп емес ұрпаққа. Әрине. Ол ұрпаққа өлеңі, оның шығармасы қызмет етеді. Мысалы кезінде талай, мысалы Еркін Әбдіханов деген ағамыз болды. Мұқағали Мақатаевтың ағамыздың ауылдасы, өмірбақи орталыққа бармай ақ сол ауылында өтіп мақта ақын болып өткен. Өзін ешкім танымайды, бірақ шығармалары жер жағанға тарап жатты. Иә, кітаптарға шықты қаншама. Балалар тәрбиесіне жарады, кәдесіне. Жаңа Балдырған журналын айтып қалдыңыз. Осы жасыратын жоқ, баршамыз кішкене күнімізден сол Балдырған, Ақжелкен деген журналдарды жата жастана оқып, сондағы тақпақтарды сүйініп жаттап, бір сондай ынталы едік, сол күтіп жүретін едік қой, мойындау керек. Бүгінгі енді жасөспірім өсіп келе жатқан ғаламтордың экранына телміріп, сондағы ойындарға тәнті болып отыратын кішкентай бүлдіршіндер қаншалықты сол Ақжелкен, Балдырғандарды іздеп жүріп оқиды, немесе соны оқуға құмар? Енді ұстаз ретінде қандай байқайсыздар осыдан? Бар ма сондай бір кішкентай балдардың бойында құмарлық, ынтызарлық сол дүниелерге? Құмарлық бар, бірақ өте аз. Енді біздің жаңа бала кезіміздегідей емес. Өйткені оған басты себеп әрине жаңағы телефон. Қазір телефон біздің басты бәсекелесіміз болып тұр ғой. Иә. Қазір пышақ баланың қолына қандай қауіпті болса, телефон да сондай қауіпті болып тұр ғой. Пышақ қолын кессе, телефон жолын кесет деген сияқты. Біз енді сол қолындағы баланың қолындағы пышақты қалай тартып аламыз,
телефонда солай тартып алып, мәдениет түрде, оның орнына біз кітап ұстатуымыз керек. Біз осы жердегі барлық мұғалім болсын, ата-ана болсын, ақын жазушылар болсын, біз соған негіз жұмыс істеуіміз керек. Ол үшін әрине, ол жаңа жалт-жұлт еткен суреттерімен, жаңа телефонында әдемі бізге кітаптар керек қой негізі. Біздің студиямызда кітап деп қалдыңыз, Маржанкүл Айгүлсінова отыр. Әбділет Тәжібаев атындағы облыстық ғылыми кітапхананың балалар әдебиеті бөлімінің меңгерушісі. Енді өзіңізге сауал жолдағым келіп тұр. Кітапханадағы балалар бөлімін қаншама жылдан бері енді өзіңіз сол салада етене жүрсіз. Күн сайын қанша оқырман келіп кітап жаздырып алып оқиды? Немесе қанша ата-ана келіп балалар жетектеп балалар бөліміне бас сұғады? Біздің балалар әдебиеті бөлімі жылына 6860 оқырманға қызмет көрсетеміз. Күніне 100-ден астам оқырман бізге келеді. Ал жаңа сіздің сұрағыңыз отбасы дегеннен 107 отбасы бар екен, бізге тіркелген кітап оқитын отбасыларын 107 саны бар екен бізде. Сол отбасының әжесі, атасы, анасы, көбісін сізге айтайын, ер азаматтар, енді отбасында ер азаматтар балдарын әкеліп оқытады. Мен жаға мына кісі айтып кетті, біздің енді балдар мүмкін енді солай шығар, дұрыс шығар, мына соткаға қарайтын алатын шығар. Бірақ енді отбасының тәрбиесіне үлкен мән береді, мен соны байқадым. Отбасы аз да болса, қараңызшы, 107 ғана отбасы бүкіл облыс бойынша. Бізде енді тіркелген, біз енді өзімізге сол 107 баланың 107 отбасымен біз тығыз байланыстымыз. Біз солармен іс-шара өткіземіз, жаңағы сұхбат сайыстар өткіземіз біз мысалы. Ал енді мен байқағаным, сол отбасында ашқан балдар мына қалай ата-аналары кітапты бала кезінен үйретеді кітап оқуға, солай олар алда уақытта сөйтіп кетеді екен. Мен соны байқадым. Ол бала өзі ізденеді. Ол бала мысалы ізденіс болады. Мысалы бізден 2 жастан 15 жасқа дейін біз балаларға қызмет көрсетеміз. Сол кезде балалар кішкентай баланы алып келеді кітапты. Енді біз тікелей эфирдегі уақытымызды үнемдеуге мәжбүрміз. 10 минут қана уақыт қалыпты, айтып үлгерейікші. Сіз сол кітаптардың ішінде көбіне көп сұранысқа қай авторлардың шығармалары ие? Мысалы енді бағана сіз баста айтып кеткеніңіз Соқпақбаев, біздің жерлесіміз Адырбек Сопыбеков, Рахат апайдың кітаптарын оқиды енді біздің. Сосын енді шетел жазушыларды айтып кетуге тура келіп тұр енді. Марк Твен, өзіңізге белгілі Роулинг, сосын кімдерді жағым, Агни Барто, Чуковский деген кітаптарды бізде жақсы оқылады, сұрамды кітаптар. Түсінікті. Енді оқырмандар келіп отыр, жас оқырмандар. Сіздердің мынау Тәжібаев кітапханасында белсене қабырғасында осылар жата жастанып кітап оқығанына мен де куәгермін. Айтар пікірлеріңіз тыңдағым келеді. Мысалы біз Ержеңіз ағайдың кітабын алып қарайық, мысалы 1000 данасы шыққан кезде өтіп кетті дейді. Ағайымыздың 4000 қанша? Сарабайымыздың 4000 данасы. Осыған қарап тұрып, қазіргі уақытта сұраныс бар деген ой топшылап отырмын өз басым. Және де біз осы балалар әдебиетін қалыптастыру үшін біз балаларға ең бірінші жол таба білуіміз керек секілді. Мысалыға қарап тұрсақ, Балапан телеарнасы. Барлық балалар қарайды деп айта аламын да. Енді мысалға балалар арнасында тек мультфильмдер ғана емес, қазақша әндер де айтылады. Мысалға балалардың жүрегіне жол табатын әндер болса, ертегілерге, мысалға қазіргі жаңадан шығып жатқан ертегілер енгізсек, және де мектеп қабырғасында оқытып жатқан кітаптарға немесе оқулықтар біздің жаңағы танымал адамдардікі да, мысалға қарасақ. Енді жаңағы балаға жаңа есімдерді енгізсе, қосса деген ойдамын. Және де осы қарап тұрсам, балалар әдебиетінің болашағы бар дегенге мен сенемін. Сенесіз. Жалпы білім саласының құлағына алтын сырға дейміз. Мынау мектептегі әдебиет пәні мұғалімдерінің өздері тіпті кітапқа енбеген осындай жергілікті ақын жазушылардың кітаптарын да өздері қоса оқытып, тапсырма ретінде беріп, балаларды құлағдар ете беруге мүдделі болса, нұр үстіне үгіт насихат арттыру керек. Айта ғой, қандай пікір айтасың? Қандай ойға келіп отырсың оқырман ретінде? Қазақ ертегілеріне жалпы алып қарайтын болса, қазақ ертегілерін біз
мектеп кезден бастап оқыдық та, жаңағы мұғалымыз бізге айтатын, барып оқып кел, кітапханадан алыңдар, осында ертегі Қабанбай батыр, Бөгенбай батыр, Алпамыс батыр, ертегілерді оқыңдар деп үйретті бізге. Қазіргі қоғамға қарайтын болсақ, бәріміз ұялы телефонға телміріп алдық. PDF деген программа бар, соған енгізіп аламыз. Ол PDF-ке шыны керек балалар ертегісі әлі енген жоқ, мойындауға болады оны. Сол бізге реклама керек сияқты. Балалар жарнама жетіспейді. Балалар ертегісін кеңінен таратуымыз керекпіз. Бұрын бізге ата әжеміз ертегі айтып отыратын, жаңағы бір үзім нан деген ертегілер бар тұғын. Сол арқылы біз үйрене бастайтын тұғынбыз. Өмірді, ненің жаңағы тоқшылықты, жоқшылықты, ысырапшылдықты үйренбеуді біз ертегіден білдік. Бала болып ертегіні тыңдап, ата әжеміздің жаңағы айтқан ертегісін өсіп, солай не қалдық. А қазіргі кезде алатын болсақ, балалар ертегісін оқып отырғандар аз. Жаңа ұялы телефонменен ойын ойнайды. Жаңа сізде аға да айтып жатыр, жаңа шетелдің нелерін, ертегілерін, шетелдің мультиктерін көріп, жаңағы ойлары басқа жаққа кетіп жатыр. Қазақ ертегісін, балалар ертегісін, бұрынғы біздің ұлтымыздың қазақ екенімізді, бұрынғы батырларымызды қайтадан жаңаша түрде 21-ші ғасырға лайық қылып жазылса екен деймін ертегілерді. Өйткені оқырман жоқ емес, кітаптың шыққан ертегілердің бәрі сатылып кетіп жатыр. Оқырман жоқ емес, оқырман бар. Біз 21-ші ғасырға лайық қылып, өзіміздің қазақ ертегілерімізді дамытуымыз керек. Ертег деп қалыңыз, бір ауыз сұрайыншы. Сіз мынау ертегілерді жазған кезде қандай мысалға алғаш бір идеямен келеді ғой, жаңа айтып жатыр, бір үзім нанның қадірін ұғындыратын дегендей. Сіздің ертегілеріңіз көбіне қандай тақырыптарды қамтиды? Менің ертегілерім көбіне жан жануарлар туралы, олардың достығы, адалдығы, бір біріне бауырмалдығы туралы. Жалпы мейірімділікке баулитын дүниелерді жазасыз, иә, көбірек, иә? Осы жерде өте қызық болып жатыр, әркім өзінің пікірін қосып жатыр, бірақ ертең тараймыз, әрқайсымыз өзіміздің жұмысымызбен, тіршілігімізбен кетеміз. Қабылша, сен жүргізушісің, сізге де біз осыларды түйіндеп, арнап бір жерге ұсыныс жасап, ақыр өзің жүргізуші болып отырсың, осы идеяны қозғап отырсың, мына бас біріктіретін, ықпал ететін, сосын үкімет дейміз ғой енді, үкімет тарапынан бір қамқорлық қажет, бір қажет, бір ортақ, бір тіршілік керек. Әркім өзінше тырбаңдап жатыр. Мысалы, мен қуанып отырмын, мыңдарына өтіп кетті, басқа қылып өтіп кетті. Мен мысалы не істеймін, 70-ке дейін жұмыс істедім, шындықты айту керек. Өзімнің айлығыма шығарып отырдым, әрі кетсе 100 дана, 200 дана ол сарайда жинау тұрады. Осындай барған жерге таратып беремін, тағы басқа. Сондай, сол дәрежеде, себебі техника жағы бізге қиындау, жаңағы жарнама жасау, техника жағы. Әлеуметтік желі белсенділігі дегенде. Иә, сол жағы қиындау. Жалпы мемлекеттік тұрған бұған жүйелі бір қолдау, оған қатысты нақты қадамдар, және де біздің тараптан, шығармашылық қауым иелерінің тарапынан қандай да бір ұсыныстар қажет екенін айтып отырсыз. Айтарыңыз? Балалар әдебиетінің жайлы ғой бізде енді. Балалар әдебиетінде жаңа айтты, ол жас ерекшелігінен олай жігітке бөлінеді деп. Біз енді ең төменгі буынын талдап отырмыз деп ойлаймын. Енді бұл жерде балалар әдебиеті дегеніміз ұрпақтың тәрбиесі. Оны ешқандай ұрпақтың тәрбиесіне бөліп алып қарай алмаймыз біз. Мысалы жаңа ержеңістің кітабы шығып отыр, әлі оқыған жоқпын, енді алдым құдай қаласа. Ерекеңнің кітабы негізінде ержеңістің ерекше есептері дегеннің ішінде мен фейсбукқа салып алдында жариялап жүргеннен көргенмін. Ерекең енді мен айтқан емес, бірақ әріптес ретінде бір пікір білдірген, мен ұсыныс айтқан, оны шығармайсың ба жинақтап деп былтырлар ойдым шамасы. Енді бұл ержеңістің бұл өлеңдері, жаңағы есеп өлеңдері балалардың логикалық жаңағы ойлау қабілетін, ұшқырлығын, жылдам жаңағы жауап беруін, математикалық қабілетін арттыру, ал енді бұл жерде бұл бір. Екіншісі, маған бір әріптесім айтты, қазір мүмкін өлең, балаларға арналған өлең техникасын өзгерту керек шығар дейді. Смартфондарды, планшеттерді жарнамалау сияқты. Мен айтамын, оның несін өзгертесің, оның несін жарнамалайсың? Мысалы, бесіктегі баланың қолынан кітап тартып алсаң жыламайды, кітап берсең алмауы мүмкін, бірақ смартфонын тартып алсаң жылайды ол. Яғни ол сіздің үйретуіңізсіз ақ оны меңгереді. Ал енді біз оны не істеуіміз керек? Жақсы өркениетке сай бейімделу керек, бала соған сай тәрбиеленіп өсу керек, білу керек жан жақты. Бірақ біз бірінші ол баланың миына, ұлттық бойына ұлттық тәрбиені қалыптастыра алмасақ, мейірімді құя алмасақ жүрегіне, жан жағын сыйлау, ата ананы қадірлеу деген ұлттық
жаңағы өзіміздің ұғымдарымызды, құндылықтарымызды енгізе алмасақ, сонда оның өркениетті болғанның, оның жаңағы планшетті меңгеріп болмаса үлкен бір ғалым болғанның не керек бар бізге? Сондықтан бізде бірінші ұлттық дәнекті ендіру үшін бізге баяғы мысалы жерде нан қиқымын баспаңдар, жерде жатса нан қиқымын шашпаңдар, жерде жатса баспаңдар, тері бап қастерлеп қорғайлар тастаңдар. Бірақ шумақ өлем, балдарды ысырапшылықтан обал сауаптың екенінен бәрінен хабардар етіп тұр. Одан кейінгі өлеңдерде мысалы отан жайлы, ата-ананы қадірлеу жайлы, әке жайлы, ал соның барлығын біз ұғындыра алмасақ, сондай өлеңмен ол баланың ертең өскен кезде барлық жаңа технологияны меңгергенінің, бірақ жүрегінде ұлттық оның намыс, ұлттық рух жоқ болғанының бізге қаншалықты қажеті бар. Сондықтан бірінші кезекте бізге тағы да айтамын, идеология керек сияқты, жаңа сіз айтып тұрғандай, сосын арнайы бір бағдарлама жасап бұған көптеп көңіл бөлу керек деп ойлаймын мен өзім. Алматыны күтіп отырмай осы Қызылордадан да жандануға болады ғой, мүмкіндік бар. Жалпы байқап тұрмыз, сіздерге негізгі қолбай болып тұрған осы авторларға бүгінгі таңда қаражат мәселесі бірінші себеп. Қуат, солай ма? Жалпы біз екі нәрсені айту керек. Дәл қазір жасайтын жұмыс, қазір ана мектептегі балалардың қолында оқулықтағы балаларға қатысты шығармалардың өте өрескелдігі, соны тез қолға алу керек. Мемлекет оны көтеріп кетсе ондай не емес, баланы тәрбиесінен артық емес, өйткені ішінде анайы сөздер бар. Ол оқулықтардың білесіз ба, сәке, оны неге орын алып жатыр? Мысалы мен соны өзінің үлкен Алматыда жүрген кезде ағалармен сөйлескенде олар айтты, оны арнайы комиссияның ішінде ақындардың болмауы себепті дейді. Сол сондықтан сарапшыларды дұрыс тұрмыз біріншіден, білім саласындағы профессионалдық деңгейден педагогикалық деңгейге дейін төмендеп кеткені балалар әдебиетінің, өлең шығаратын өлеңшілердің, ақындардың мысалы ішіне еніп кеткен, оның ішінде талдау керек, өрескелдік қателіктер сол. Сосын екінші, мына балалар ақынын, балалар жазушысын саудагер қылуды енді қою керек. Мен саудагер болып жүр да, мен мың данасын шығарсам, жер жеңіс келеді, маған мың данасын шығарсам қанша теңге болады, ол қаншаға өтеді? Оның басын бұл қатырмау керек. Мемлекет ең бірінші болашақты ойлайын десе, идеология осыны ойласын. Тіпті керек десең, Қызылорданың жергілікті мәслихат депутаттарының өзі осы ойланатын нәрсе. Білім саласының құлағына алтын сырға дейміз. Әрине, тікелей эфирде 50 ғана минуттың еншісінде біз талқылап тастамайтынымыз анық. Дегенмен осынау тақырыпта қалам тербеп жүрген әрқайсыңызға шығармашылық мен шалқар шабыт және де абырой тілеймін. Оқырмандарыңыз көп болсын. Балалықтың бал кезеңін кітап оқып ұштаған балғындарымыз көбейсін дейміз. Сол балғындарды қуантатын қаламгерлердің қауымы азаймағаны жөн деген тілекпен бүгін хабарды тәмамдаймыз. Келесіде жүздескенше аман болыңыздар.